80'ге келіп қалса да саясаттағы сұңғылалығын жоғалтпаған Дональд Трамп тағы президент атанды. Камала Харристі шаңғаптырып, бәсекелестің қамалын бұзған қарт бизнесмен билікте 4 жыл отырады. Жеңісін билеп жүріп тойлаған Трампқа енді түркіл дүние көз тігіп отыр. Құрама штаттағы қараша саяси додамен әуре боп жатқанда Испания қара жамылды. Тасқыннан 200-ден аса жан опат болыпты. Пәкістан мен Ливаннан да тыныштық кетті. Жаһандағы соңғы жаңалықтарға кезек берейік. Бүкіл әлем назары осы апта ақшыға ауды. Мұхиттың арғы бетінде кезекті президент сайлау өтті. Саяси науқан қашанда тартысқа толы. Бұл жолы да дәстүрден жаңылмады. Таққа таласқан Трамп пен Харрис соңғы сәтке дейін бір-біріне десіп бермеді. Бірақ Дональд Трамптың асығы алшысынан түсті. Осылайша 78 жастағы саясаткер елдің 47-ші президенті атанды. Су жаңа президент жеңісін тамаша беймен қарсы алды. Трамп бұл сайлауға ұзақ дайындалды. 4 жыл бұрын күтпеген жерден Джо Байденге есе жіберген саясаткер сол сәттен бастап бағдарламасын пысықтап, сенімді серіктес іздеумен бол. Әлем қауымдастығы енді Трамптың аузына қарап отыр. Ол ресми қызметіне кіріспей тұрып, бірқатар мәлімдеме жасап үлгерді. Ең негізгісі әлемдегі қырғи қабақ соғыстарды тоқтату. Біз жеңіске жеттік. Америкада ең бірінші сөз бостандығы болады. Бұл маңызды науқанда менің командам жұдырықтай жұмыла жұмыс істеді. Өз даусын маған берген барша америкалықтарды құттықтаймын. Бұл жеңістің әлі басы ғана. Ал Трамптың қарсыласы Камала Харриске бұл жеңіліс ауыр соққы болды. АҚШ тарихында Хиллари Клинтоннан кейін сайлауға түскен екінші әйел болып тарихқа енген саясаткер де өз жақтастарымен сайлау қорытындысын күтті. Харрис америкалықтарға жарқын болашақ сыйлау үшін жұмысын жалғастыратынын мәлімдеді. Демократиялық партияның атынан додаға түскен 60 жастағы саясаткер келесі сайлауға да түсуі мүмкін. Біз жеңілген жоқпыз. Америка үшін тау қопаруға дайынмын. Президент бола алмағаныма емес, мына сіздердің үміттеріңізді ақтай алмағаныма өкініп тұрмын. Ал Испаниядағы тасқыннан опат болғандардың саны 223 адамға жетті. Тағы 100-ге жуық тұрғын із-түссіз жоғалғандардың қатарында табиғи апат әсіресе Валенсия қаласының қатты тығырыққа тіреді. Аймақтың инфрақұрылымына айтарлықтай шығын келген, тұрғын үйлердің біраз бөлігі қирап қалған. Ал қалпына келтіру жұмыстарына 15 мың әскери мен 45 мың ерікті жұмылдырылыпты. Ел билігі азаматтарға көмекке 10 миллиард евро бөлетінін хабарлады. Пәкістаннан тағы маза кетті. Бұл жолы Белуджистан провинциясында жойқын жарылыс болды. Соңғы мәліметтер бойынша қайғылы оқиғадан 21 адам опат болып, 30-дан астам тұрғын жарақат алыпты. Құқық қорғау органдарының дерегінше Кветта қаласындағы теміржол вокзалының ғимаратында бомба дәл пойыз келген уақытта іске қосылған. Қаза тапқандардың саны әлі де өсуі мүмкін. Себебі жарақат алғандарға медициналық көмек кешігіп жатыр. Еуропада жүрген еврейлерге қауіп төнді. Кеше Амстердам қаласында футбол көруге келген бір топ Израиль азаматтарын жергілікті жанкүйерлер соққыға жаққан. Қолына Палестинаның туын ұстаған тұрғындар туристердің жолын бөгеп, автобустарын қиратқан. Азаматтарының қауіпсіздігіне алаңдаған ел премьері Биньямин Нетаньяху Нидерландыға 2 ұшақ жіберетінін мәлімдеді. Ал корольдік елдің билігі Амстердамда 3 тәулікке қандай да бір бұқаралық шаралар өткізуге тыйым салды. Израильдің әуе соққысынан зардап шегіп жатқан елдердің бірі Ливан. Жерорта теңізінің жағасындағы бұл мемлекетте бірнеше аптадан бері түрлі жарылыстар толастары емес. Елге халықаралық қауымдастықтардан да көмек келіп жатыр. Бірақ одан да әзірге нәтиже жоқ. Соңғы деректерге сәйкес Израильдің бомбалауынан 3000 бейбіт тұрғын көз жұмды. Сондай-ақ соғыс тарихи жәдігерлерге де қауіп төндіріп тұр. Аймақтағы әлемдегі ең көне Баальбек шаһары санаулы күнде жермен жексен болуы мүмкін. Себебі ескі қаланың жартысы қирап қалған. Қуат Құдайберген, Қайыркен Отыншы, Еуразия, 1-арнасы.